Басты экономикалық трендтер, еліміз тұтынушыларының мүдделері және ақшаларыңызды үнемдеу жолдары халықтық экономика ақпараттық бағдарламасында. Армысыздар. Қорғалатын ақылы автотұрақтар расымен де қауіпсіз бе? Хауыздарды дұрыс таңдаймыз. Үйімізді қарақшылардан қорғаймыз. Қазақстан мен әлем экономикасындағы ең қызғылықты оқиғалар туралы қысқаша. Қазақстанда шиналарды мезгілсіз ауыстырғандарға айыппұл салынады. Дәл осы шарт 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап кедендік одаққа мүше елдер арасында өз күшіне енеді. Барлық маусымға арналған шиналарға тыйым салынбайды, оларды қыста орнатқан абзал. Сонымен қатар техникалық уақыт тәртібінде автомобиль доңғалағының бедерлі табанының қалыңдығы қадағаланатын болады. Енді қысқы шина өрнегінің тереңдігі кем дегенде 4 мм, ал жазғысы 1,5 мм-дей болу керек. Жағымды жаңалық, 2015 жылдан бастап қазақстандық дәрігерлердің жалақысы шамамен 30%-ға көтеріледі. Бүгінгі күні елімізде медициналық қызметкерлердің орташа айлығы 80.000-нан 114.000-ға дейін жетеді. ТМД бойынша жеңілдік. Отанымызда 1 тамыздан бастап темір жол билеттері елімізге жақын орналасқан мемлекеттерге арзандатылған бағамен сатылатын болады. Алайда билетті алдын ала сатып алу керек. Емдену мерзіміне байланысты жеңілдік көлемі 10-30%-ға дейін жетеді. Бұл нарыққа қатысты бүгінгі ең қызғылықты шұғыл жаңалықтар болатын. Келесі кезекте өз құқығы мен мүддесін қорғаушылар қауымына арналған тұтынушы және заң айдары. Кейбір автокөлік иелері темір тұлпарларын көп қабатты үйлер ауласына қойып жатады. Ақыл автотұрақтарға сенім білдіретіндер де аз емес. Мұндайда тұраққа ақша төлеп, түнде тыныш ұйықтаймын деушілер қателеседі. Күзетіліп тұрған көліктің өзіне нұқсан келтірілсе не істеу керек? Жауабын біз білеміз. Мұндай жағдайларда жүргізушілер кінәліні іздей бастайды, бірақ та оның пайдасы аз. Сарапшылар кеңесіне құлақ түрсек, автотұрақ билігі нұқсанның орнын толтыра алады екен. Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 775-ші бабына сәйкес жауапты адам берілген заттың сақталуын толықтай қамтамасыз етіп, оны қабылдаған күйде қайтаруы шарт. Сонымен қатар Азаматтық кодексінің 778-ші бабына сәйкес затты сақтаушы жоғалту, жетіспеушілік, зақым келтіру сияқты жағдайларға толықтай жауапты. Важное значение имеет наличие письменного договора с вашей организация парковки. Мұндайда автотұрақ мекемесі мен автокөлік сақтау туралы жазбаша келісім шарт жасау аса маңызды. Сақтау туралы келісім жазба түрінде рәсімделуі керек. Осы шартта көліктің сақталуы, оған нұқсан келтірілген жағдайда мекеменің өз мойнына алатын жауапкершілігі туралы мән-жайлар нақты көрсетілуі тиіс. Заңнама бойынша затты сақтауға алған адам оған нұқсан келтіргені үшін жауапқа тартылады. Хранитель вещи несет ответственность за порчу либо гибель имущества на стоянке. Көлікті тұраққа қоймас бұрын оны күзетшіге көрсетіп алған абзал дейді заңгерлер. Күзетуді өз жауабына алған адам автомобиль және оның иесі туралы толық мәліметті жазып алуы керек. Нұқсан келтірілген жағдайда осы ақпарат көлігіңіздің расында да автотұрақта болғандығы туралы дерекке айналады. Міне қызық, немістің Вольфсбург қаласында толықтай автоматтандырылған екі автотұрақ орналасқан. Әйнек пен болаттан жасалған метал тіректерден тұратын 20 қабаттық мұнараларға 400 автокөлік сиіп кетеді екен. Құрылысты толықтай тамашалағысы келетін саяхатшылар әйнектен жасалған жедел сатының көмегіне жүгіне алады. Тұтынушылық мүддеңізді халықтық экономика бағдарламасымен бірге қорғаңыз. Хауыздар, үрлемелісі не каркастан жасалғаны жақсы ма? Бұл туралы бағдарламаның даулы сұрақ айдарында. Аптап ыстықта салқын суға шомылу жанға рахат сыйлайды. Теңіз жағасында демалуға уақыт та қаржы да тапшы болып тұрған кездері не істеуге болады? Бүгінгі таңда үрлемелі не каркасты хауыздардың түрлері көп. Бағалары да түрлі қалтаға арналған. Қазіргі нарық хауыздардың түр-түрін ұсынады. Олардың ішіндегі үрлемелісі халық арасында кең танымал. Қабырғасы да түбіде ауамен толтырылатын хауыздың осындай түрін өз бетіңізбен 15-20 минут ішінде дайын күйге келтіре аласыз. Ол үшін насостың көмегіне жүгінсеңіз болғаны. Мы сейчас запустим надувных перед каркасными. Но основное первое, что приходит на ум, это
Мұндай хауыздарды дайын түрге келтіру оңай. Ең алдымен орнататын алаң дайындап алыңыз. Ол түзу тегіс болуы керек. Үрлемелі хауыз қап тәрізді. Құрылымы қарапайым. Оның үстіне шағын шланг орнатылып, насос арқылы ауа жіберіледі. Денеге ауырлық түспейді. Тез әрі оңай. Надувной бассейн монтажировать не нужно. Алайда хауыздың бұл түрі беріктігімен және пайдалану ұзақтығымен ерекшеленбейді. Балақайлар немесе үй жануары оған оңайлықпен зақым келтіре алады. Ал пайдалану мерзімі 3 жылдан аспайды. Егер сенімдірегін іздесеңіз, хауыздың каркастан жасалған түріне назар аударыңыз. Бұндай су айдыны қымбатырақ тұрғанымен төзімді келеді. Олардың жарамдылық мерзімі шамамен 10 жылды құрайды. Преимущество каркасных бассейнов. Каркасты хауыздардың артықшылығы олар үрлемелі не жартылай каркасты түрлеріне қарағанда төзімді келеді. Қолданылу мерзімі де анағұрлым ұзағырақ. Оны жасайтын материалдың өзі үш қабатты поливинил хлоридтен арнайы қаптамасы бар металл құбырлардан тұрады. Сол себепті хауыздың бұл түрі берік болып келеді. Күннен қорықпайды және соққыға қарсы тұра алады. Жалғыз кемшілігі оны орнатудағы қиындық. Өйткені ол үшін арнайы құрал саймандар қажет. Балаларға үрлемелісі, ал бүкіл отбасы үшін каркасты хауыздар жарайды дейді білгіштер. Қызықты дерек. Чилиде әлемдегі ең ірі хауыз салыныпты. Оның ұзындығы 1 километр. Су 200 метр қашықтықта орналасқан тынық мұхитынан алынады. Десе де мұхит суын жылытып, алдын ала сүзгіден өткізеді. Бұдан әрі бағдарламада экономикалық көрсеткіштер айдары. Жоғарғы оқу орындарының түлектеріне қандай жұмыс ұсынып жатады? 2014 жылдың басынан 60 мың бос жұмыс орнының шамамен 2% бастапқы мәнсап студенттер кәсіптік саласының үлесіне тиесілі болды. Жас мамандарға ең көп ұсынылған сату, маркетинг, жарнама және кеңес беру аясы. Қар және ақпараттық технологиялар саласындағы іздестірушілер үшін вакансиялардың 16% ұсынылды. Енді үнемдеудің жолдары атты ең тиімді айдарға кезек беріледі. Үйді қарақшылардан қалай қорғаймыз? Жауабы алда. Құлыптар қорғаныштың символына айналған дәстүрлі бекіну түрі. Ағаштан жасалған үлкен брондалған есік қарақшыны қорқытып қана қоймай, керісінше қожайынның жақсы жағдайының көрсеткіші ретінде қаскүнемдердің назарын аудартады. Бүгінгі күні күзет агенттіктері танымалдылыққа ие. Мұндай компаниялар адамдарға не ұсынады және заманауи қауіпсіздік жүйесінің құны қанша? Бүгінгі күні дабылнамалардың түрлері сан алуан. Заманауи технологияның бұл түрі бұзып кіру фактісін күзет қызметінің құрылғысына дереу жеткізеді. Тез әрі сенімді. Бірақ бұл қызметті әркімнің қалтасы көтере бермейді. Мысалы, қарапайым бір бөлмелі пәтерді осындай құрылғымен жабдықтау үшін $600 шығындалуға тура келеді. Оған қоса ай сайынғы абоненттік төлем бар. Алайда оның үнемді түрде шығыпты. Ол GSM дабылнама деп аталады. Автономно она работает, никуда не вызывает, вы сами себе предоставлены. Дабылдатқыштардың бұл түрі дербес жұмыс істейді. Ол ешкімді шақырмайды. Құрылғы есіне ғана мәлімет береді. Әрі қарайғы іс-әрекетін әркім өзі шешеді. Полицияға барады немесе бірден пәтерге барып оны тексереді. Осындай құрылғы үйде орын алған өрт туралы, есіктің ашық қалғандығы не болмаса, жатын бөлмесіндегі жабылмай қалған терезе туралы телефонға хабарлама жібереді. Сонымен қатар 5 номерге қоңырау соғады. Бағалары әртүрлі. 25 мың теңгеден 150 мың теңгеге дейін. У вас открыта входная дверь. Аталмыш жүйедегі сигналдар пәтер иесінің ұялы телефонына қысқа хабарлама немесе қоңырау арқылы жетеді. Бұдан бөлек кейбір құрылғыларға ақылды үй қызметі қосылған. Оның міндетіне электр шамын не болмаса жылу жүйесін сөндіру кіреді. Аталмыш жабдық құны 40 мың теңге шамасында. Соңғы дерек. Павлодарда жас өнертапқыш тұрмыстық қалдықтарды сұрыптаудың біріге әдісін ойлап тапты. Мектеп түлегі қоқыс салынған қапты жыртатын ұстарадан саптама жасап, оны қоқыс салғыш түбіне орнатқан. Арнайы ыдыста желдеткіш пен магниттер қондырылған. Олар жеңіл қоқысты бір жаққа ұшырып, темірді өзіне тартады. Осындай бір сұрыптаушыны жасауға шамамен 300 мың теңге жұмсалады. Алайда шығындар тез арада қайтарылады. Тұрғындар металл мен қағазды арнайы қабылдайтын орындарға өткізе алады. Қаржылық мүмкіндіктеріңіз бен мүдделеріңізді ұдайы жадыңызда ұстаңыздар. Сау, саламатта болыңыздар.